Қымбатты көрермен, бағдарламамызды қарай жалғастырамыз. Біздің студиямызға қонағымыз келіп жетті кезекті. Біздің жанымызда Пушкин атындағы облыстық кітапхана қызметкері Гүлбаршын Абылғазинова ханым. Гүлбаршын ханым, қош келдіңіз. Қош келдік. Көңіл күйім өте жақсы, рахмет. Біз жаққа жақсы жеттіңіз. Аман есен жеттік, шыңылтыр Өскеменнің аязын. Жаныма майдай жағып деп қояйын. Болды, тамаша. Енді әрбір табиғат өзінің мінезімен болу керек, мінезі болу керек. Жаз, жаздай, қыс-қыстай деген сияқты. Енді біз әдеттегі үнемі өзіміз пайдалы кеңестер айтып жатамыз. Көбінесе мына пайдалы кеңестеріміз, кітап оқудың пайдасы жайында өзіміз айтып отырамыз, әлеуметтік желіде, интернеттен көрген. Дегенмен де маманның кеңесіне жетпейді. Енді өзіңіз осы салада ұзақ жылдар бойы қызмет еткеннен кейін, жалпы осы біздің көрермендер көреді, жастар көреді, үлкен кісілер көреді, әртүрлі буын өкілдері көреді. Соның ішінде осы кітап оқудың маңыздылығы мен пайдасы жайында енді өздеріңізді ешкім айтып бере алмас. Әрине, рахмет. Жалпы кітап оқудың маңыздылығы, пайдасы жөнінде өте көп айтылады ғой, Мирас. Айтамыз, айтамыз, бірақ та соны айтып отырған адамдардың өздері кітап оқымайды, байқайсыз ба? Ата-ана болсын, ұстаз болсын. Енді қараңыз, тіпті арғы, мына өзіміздің ұлы Абайдан бастасақ, артық білім кітапта дейді. Абайдың өзі айтады. Болмаса, орыстың атақты жазушысы Максим Горькийдің өзі айтқан: мен бойымдағы барлық жақсылық атаулы осы кітаптан келді деп айтар едім деп. Кітап бізге не береді? Ең алдымен соған тоқталсақ, қазір байқасаңыз, екі адамның бірі қандай болғысы келеді? Бай болғысы келеді, жетістікке жеткісі келеді, үлкен бір мінберден сөйлегісі келеді, қандай да бір биік сатыларды бағындырғысы келеді, биіктерді, асуларды. Бірақ та қазір ақпаратқа сыра. Бұрындары 24 сағат күрекпен жер қазып, еңбек етіп, жұлдыз тағуға болар еді ғой. А қазір ондай емес. Қазір біліммен қаруланатын заман. А білім қайда? Білім кітапта. Сондықтан да егер де өмірде жетістікке жеткің келсе, кітап оқы. Адамдармен қарым-қатынас жасауды үйренгің келсе, кітап оқы. Қазір мына бәріміз TikTok-та отырамыз, иә, өтірік емес. TikTok-та рухани жұтаңдану бар. Рухани бір азғындап кеткен адамдар бар, иә, қайдан келді олар? Олар мына ішкі дүниесі бос адамдар. Айтары жоқ басқа. Деңгейі сол ғана болып тұр. Ал деңгейді қалай өсіреміз? Адам қалай рухани байыды? Тағы да кітап арқылы. Сіздің сөздік қорыңыз кем болса, аз болса, көпшілік жерде сөйлей алмайсыз. Иә? Сол үшін сізде комплекс пайда болады. Бір жерге шығып, кез келген жерде бір сөйлегіңіз келеді, ата-аналар жиналысы болсын, әріптестердің алдында болсын, жұмыста болсын, үйде болсын. Бірақ та сіз айтар ойыңызды айта алмай жатасыз. Тіпті мына сабақ оқыған оқушыны айтайықшы, үйден оқып келді, және тақтаның алдына шығып айт дегенде екі сөздің басын қоса алмай тұрады. Себеп не? Тағы да кеп кітапқа тіреледі. Яғни ата-ана да, бала да кітап оқымайды деген сөз. Сөздік қорды дамытуда кітаптың маңыздылығы зор. Енді айта берсек, өте көп адамның өзін тану үшін кітап керек. Қазір өзін-өзі тану деген бір пән болды ғой. Мектепте қазір бар ма жоқ па білмеймін. Әркім өзінің ішіне үңіліп білу керек. Абай айтқан, есті адамдай өзіне есеп бере білу керек. Аптасына бір, күніне бір, аптасына бір. Болмаса айында бір рет адам өзіне есеп беру керек. Осы мен не істеп жүрмін, бұл өмір мәңгілік емес, қалай болады, болашағымда не күтіп тұр, осы 2024 жылы менде қандай мақсат бар, мен не бітіруім керекпін, мен жоспар құрдым ба, жоқ құрған, айту жұмысқа бардым, келдім, ерте бару керек, келу керек деп жүрген адаммын ба. Адам өзіне есеп беру керек, кез келген адам. Сонда ғана сенің өмірің оң жаққа өзгереді, өзіңнің плюс минусыңды көре бастайсың. Ал ондай сараптап ойлау қайдан келеді? Тағы да кітап оқып сенің деңгейіңді көтеруден келеді. Сыни тұрғыдан ойлау деген бар. Мысал келтірейін. WhatsApp-қа бізге көп сообщениелер келеді, иә? Ананы жеме, пандемия кезінде бананнан ойбай вирус тарап жатыр, құйрық майды пайдалану керек, ана ол біреуге жағады, біреудің денсаулығына келмейді деген сөз. Біз оны аламыз да не істейміз? Келді, мынаны ағайындарға тарата қояйын, бұның бір пайдасы тиіп қалар деп ойлаймыз. Бірақ та ананы сыни тұрғыдан ойламаймыз. Болмаса бір саяси, діни тақырыптағы бір кез келген хабарламалар келуі мүмкін. Әгіні ойланбай жатып таратып жібереміз. Адамда сыни тұрғыдан ойлау деген дүние болады. Мынаның қандай пайдасы бар, қандай зияны тиеді. Біреуге менің осыны тарату арқылы зиян тиіп кетпей ма деген сияқты. Ол сыни тұрғыдан ойлау қандай жағдайда адамда пайда болады. Адам жылына 100 кітап оқыған жағдайда сыни тұрғыдан ойлай алатын адамға айналады екен. Жылына 100 кітап. Жылына 100 кітап. Енді есептей беріңіз. Бір жылда 12 ай.
сонда айына неше кітаптан оқу керексіз? Енді бар адамдар е, кітапта және ақырын оқитын адамдар бар, тез оқитын адамдар бар деген сияқты. Ол оқыған жерін қайталап оқитын адамдар бар, ұмытып қалып. Сол үшін қазір жылдам оқу техникасы деген бар. Соны меңгеріп алған адамдар бір кітапты бір күнде оқи алады. Мен енді әлі ондай деңгейге жете қойған жоқпын, бірақ та өзіме керекті кітаптарды оқимын. Содан кейін мына әлеуметтік желіден кітапханашы ретінде маған сұрақ қойып жатады. Қандай кітап оқу керек деген. Содан мен айтамын, сіз енді қандай мақсатта оқығыңыз келеді? Рухани жүдеп жүрсіз бе? Психологиялық көмек керек пе сізге? Өзіңізді дамытқыңыз келе ме? Жоқ, сөздік қорыңызды дамытқыңыз келе ме? Енді сізде қандай мақсат бар? Соған байланысты оқу керек. Мысалы, Оралхан Бөкейден бастаңыз. Егер де сіз бір ішкі әлеміңізді дамытқыңыз келсе, сөздік байлығыңызды дамытқыңыз келсе, жергілікті ақын-жазушылардан бастаңыз. Кез келген қазір өзіміздің шығыс Қазақстан тіпті түртіп көшеден сауалнама алатын болсақ, барлығы біздің жерлес ақын жазушыларды атай бермейді. Иә? Ол өтірік емес, сондықтан да біз сол бағытта өте көп насихат жұмыстарын жүргіземіз. Сонан кейін былай, кітап оқу дегеніміз біреудің ойын меңгеру дейді. Мына Ғабит Мүсіреповтің сөзі бар, кітап оқи білмеген адам ойлана да білмейді дейді. Соған байланысты айтып отырмын. Яғни кітап оқымаған адам, қалай айтсам болады, көп ойлана алмайды. Кітап оқу арқылы сіз біреудің ойын меңгересіз. Ол адам не айтты, не айтқысы келді деген сияқты. Сосын кейін мынандай қағида бар. Адамдар үш топқа бөлінеді екен. Бірінші топ кітапты оқығаннан кейін дейді, не оқығанын түсінбейді дейді. Кітаптың мағынасын түсінбейді. Екінші адамдар кітап оқығаннан кейін сол кітапты толық түсініп алады. Үшінші адамдар бар, үшінші адамдардың тобы кітапты оқығаннан кейін ол кітапты түсініп қана қоймайды, автордың не айтқысы келгенін, кітапта жазылмаған дүниелерді оқып қояды дейді. Енді өздеріңіз ақырын іштеріңізден сараптай беріңіздер. Кітап оқыған кезде сіз осы топтың қайсына жатасыздар? Тағы да айтайын дегенім, мына бір адам кітап оқымаса дейді, өзінің соры дейді. Миллиондаған адам кітап оқымаса, ұлтының соры дейді. Жапон елін қараңыздар, Жапонияны катаклизманы бастан кешірді, қаншама апаттарды. Бірақ та қазір өркениеттің биік шыңына жетіп отыр. Қалайша? Өйткені Жапон халқы кітап оқуды сақтап қалды. Сондықтан да қазіргі компьютер билеген, интернет илеген мына заманда абай айтқан есті адамдай әр күнімізге есеп беріп, кітап деген дүниені ұлттық иммунитет ретінде сақтап қалсақ, біздің әсіресе кітапханашылардың басты мақсаты сол болмақ деп ойлаймын. Сонан кейін мынандай дүние бар. Жастар кітап оқымайды дейді. Ол дәлелденбеген дүние. Ол кім санап отыр? Бүгінгі қанша жас бар елімізде, оның қаншасы қанша кітап алып отыр? Ол кітапханаға келген оқырманның санымен өлшенбейді қазірде кітап оқу. Айтады, оқу залында және адамдар аз ғой деп, онымен өлшенбейді. Қазір аудио кітап деген бар. Қазір электронды кітаптар бар. Мысалы, Мирас, сен үйде отырып ақ аязды күнде, болмаса жұмыста отырып ақ, біздің кітапхана қорынан кітапты алып оқи бересің. Қазіргі мына ғаламтордың жетістігі сол, мына технологияның жетістігі. Сондықтан да кітапханаға келген адамдардың санымен өлшенбейді оқырмандар. Қазір жастар кітап оқиды. Мына қаламызда кітап ал деген жоба бар, естулеріңіз бар шығар. Біздің кітапханада жиналады. Өте мықты жоба, Данияр Жігітбек деген 30-дан ғана асқан жігіт, осы Алматыда тұрады. Сол жігіттің бастамасымен құрылған, Ресейден алдым дейді идеяны. Мен өзім Даниярмен кездескенде сұрадым. Әрбір топта 8 адамнан ғана біркен. Мен айтам, неге 9 емес, неге 10 емес? Данияр, неге 8 адамнан ғана десем, Ресейден алдым бұл жобаны. 8 адамның жиналуы тез дейді. Мысалы, 20 адамнан да құруға болады топты. Бірақ та оның біреуі жұмыста болып қалады, біреуінің үйде шаруасы болып қалады деген сияқты. Және адамдар бірігіп бір кітапты оқиды да, айына бір кітапты талқылайды. Өскеменде 6 топ бар, 8 адамнан жиналған, есептей беріңіздер. Енді бізге берген неше уақыт шектеулі, өзіңіз білесіз, кітап оқитын әрине пайдасының маңыздылығын түсіндіріп жатыр. Енді өзіңізде бір кітаптармен келген екенсіз, оларды да міндетті түрде таныстырып өтсеңіз. Иә, алып келгеннен кейін таныстыра кетейін. Бүгін бізде кітап тұсаукесері өте жиі өткіземіз. Жаңа кітаптарды насихаттап таныстырып отыру біздің басты міндетіміз. Мына Айтқожин Қайрат Батханұлының «Қас жауына қарсы шапқан Бахадүр» деген кітабының бүгін тұсаукесері өтеді. Бұл кітапта Дәулетбай батыр туралы, Қабанбай батыр, Ердәулетбай, және айтып Би Боранбай сияқты, Шүрек батыр дейміз, сондай біздің
атаулы батырларымыз тарихи тұлғаларымыз жайлы жазылған кітаптың шрифті өте үлкен үлкен әріптермен жазылған оқуға өте ыңғайлы Қайрат Батқанұлы 44-ші мектепте қаламызда құрылған бөкейетіндағы тарих пәнінің мұғалімі болып істейді бұл кітап автордың 7-ші кітабы бүгін сағат 3-те Пушкин кітапханасына кітаптың тұсаукесері өтеді келесі кітабымыз тұмандағы оттар деп аталады кітаптың авторы Қазимова Гүлжан Ахметбекқызы ол кісі Шығыс Қазақстан мәдениет басқармасының мәдениет және тіл саясаты бөлімінің басшысы Шабыт фестивалында үлкен республикалық фестивальдер осындай прозалық әңгімелер арқылы жүлделі орындар еленіп жүрген жерлестеріміздің бірі маған бір ой келді неге тұманды оттар деп қойды деп бұл кісінің бірінші кітабы қызғалдақ ғұмыр деп аталады жалпы махаббат тақырыбында әйел тақырыбында көп жазады сондай лирикалық туындыларда проза жанрында бірақ неге тұмандағы оттар неге бір қыз ғұмыр деген сияқты және басқа аттар қоймады деп ойландым тұмандағы оттар деген ішіндегі шығармасын оқығаннан кейін түсіндім мен енді неге екенін айтпай ақ қояйын оны оқыған әрбір адам өзі түсінеді деп ойлаймын сондықтан осы кітапты оқуға кеңес беремін бұл кітапта жерлестеріміз туралы сөз қозғалған бұл кітапта тіпті мен туралы жазылған гүлбаршынның кітапханасы деген шығармасы бар ішінде және әңгімелерін оқып отырғанда өскеменнің базарында ана кафесінде деп біздің бүкіл өскеменнің көшелері өскеменнің адамдары осы кітапта сөз болған сондықтан да оқығанда өте жағымды сондай бір өзіңнің қалаңда жақын таныс адамдар туралы оқығанда бір жағымды не деп отырасың әсерде отырасың сондықтан да осы кітаптарды оқуға кеңес беремін бұл кітаптар біздің кітапханамызда келіңіздер оқыңыздар гүлбаршын ханым мен біздің студиямызға келіп осындай келелі сұхбат бергеніңізге алғыс білдіремін шынымен де кітап оқудың маңыздылығы пайдасы жайында біздің көрермендер көп нәрсе түртіп алды деп ойдамыз енді қажет болған жайда ақпарат көмек керек болған болса міндетті түрде айтамыз пушкин атындағы облыстық кітапханаға барып гүлбаршын ханымды тауып алып ақыл кеңестеріңізді сұрасаңыздар иә шынымен де гүлбаршын ханым ешқашан кет демейді жоқ демейді әрқашан осындай көмектесіп жүретін жақсы жандардың бірі енді жұмысыңызға тек қана табыс пен сәттілік тілейміз